Армысыздар, құрметті достар, бұл Нұрсұлтан Құрман YouTube арнасы. Өздеріңіз жақсы білетіндей, бізді менің YouTube арнамнан бөлек, сондай-ақ InSport телеарнасынан да көре аласыздар. Бүгін ерекше подкаст, өйткені Ұлттар Лигасы, біздің ұлттық құрамамыз өзінің қайғырлық Еуропадағы кезекті жорығын бастайды. Сіздер жақсы білесіздер, Молдоваға қарсы текетіресте біздің жігіттеріміз топта жоғары топтарға жолдаманы алып, неке енді өзге де өздерімен терезесі тең дейікші, қарсыластармен алаңға шыққалы отыр. Алда бірнеше ойындар бар, алғашқы ойын Әзербайжанға қарсы, үшінші маусым. Дұрыс қой, бүгін бізде подкастта ұлттық құраманың ойыншылары Темірлан Ерланов, Бауыржан Байтана. Құрметті достар, Чемпиондар Лигасының финалына арналған арнайы жобамыздың бас серіктесі, басты футбол эмоцияларының демеушісі Бринксбет компаниясы сіздерге тамаша сыйлықтар мен бонустар ұсынады. Егер де сіздер Құрман 2022 промокодымен тіркелсеңіздер, онда 260 000 теңгеге дейінгі бонустар сіздерге сыйға тартылатын болады. Сондықтан белсенділік танытыңыздар, жеңімпаз команданы бірге анықтайық. Жігіттер, қош келдіңдер. Рахмет. Көңіл күй қалай жалпы ойын алдында? Сонда бастайықшы. Енді клубтан келдіңдер, ұлттық құрамаға жайғастыңдар. Темірлан? Енді көңіл күй өте жақсы. Ұлттық құрама деген ол ерекше сезім ғой. Сол енді Әзербайжанға дайындалып жатырмыз өте қатты. Бауыржан, енді сен көпшілігі үнемі, енді Темірлан ұлттық құрамада болған сізді бұрыннан, сен алдында бір келіп, бір кетіп деген сияқты, бірақ жанкүйерлер, әсіресе Тараздың жанкүйерлері болсын, жалпы қазақ футболының жанкүйерлері сен ұлттық құрамада көргісі келеді, үнемі жазады, оның өзің де сезетін шығарсың. Жекеңе де жазады. Ұлттық құрамаға қайта келуіңмен. Рахмет. Ел доста келді, иә, біраз. Ел доста үнемі гол салған кезде былай телефон ұстап жүретін еді ғой, хабарласыңдар деген сияқты. Мен одан сұрайын деген едім, неге үйтіп жүрсің деп. Ұлттық құрамаға шақырыңдаршы деген намек болды негізі, иә. Мен одан сұрағам, олай емес дейді ғой, білмеймін енді, бірақ мен ойымша сол деп ойлаймын. Сол ғой негізі, арманы еді ұлттық құрамаға оралу. Ал жалпы ұлттық құрамаға келдің, қандай әсерде болдың қайта шақырып алған кезде? Әрине, Темірлан айтқан сияқты, ұлттық құрамаға ойнау әр игроктың бірінші мақсаты деп ойлаймын. Ұлттық құрамада ойнау ерекше. Және бұл жаққа келген сайын көңіл күй жақсы, дайындалып жатыр. Көреміз енді қалай болатынын. Жақсы. Орналастыңдар, қашан жиналдыңдар Астанаға, Нұрсұлтанға? 24-ті күні. 24-ті жұма. 24-ші маусым. Бір апта кетіп қалды. Қалай өтіп жатыр оқу жаттығу жиындары? Жақсы өтіп жатыр. Бірінші үш күнде жақсы тренировкалар болды, двухразовый режимде. Қазір енді жайлап уже кішкене нагрузканы түсіріп, ойынға дайындалып, енді Әзербайжанға дайындалып жатыр. Темірлан? Сол баджа дейді ғой, тозымыз баджа деп айтамыз ғой. Мысалы сол айтқан, енді тренировка өте жақсы, тренировкалар. Енді көңіл күй қалай, атмосфера енді дұрыс па? Енді сборныйдың атмосферасы всегда келген кезде командадан бөлек қой, атмосферасы өте жақсы. Енді сөзбен айтып түсіндіре алмайсың да. Жақсы. Бапкер, жаңа бапкер қолға алып жатыр. Енді ол кісі тағайындалған кезде көрермен пікір екіге бөлінді, иә, әртүрлі пікірлер айтады. Өздеріңе қалай жалпы ол кісімен жұмыс істеу, оның осы жаттығу жиындарына командаға алып келген қандай жаңалықтары бар? Жаңалықтар ешқандай, біз футболда ұзақ болғаннан кейін ешқандай былай новшество дейді ондай жоқ. Ол тренер Қазақстанда уже бұл екінші жыл істеп жатыр, содан кейін оның қандай сұраныстарын біз білеміз, ол да бізді біледі қалай екенін, сондықтан ешқандай ондай жаңалық жоқ, қиыншылық жоқ. Енді сборында тағайындалған кезде екіге бөлінді деп жатқандай, біздің Қазақстан құрамасын тренировать, жаттықтыру негізі қиын жұмыс сияқты, ең қиын жұмыс сияқты. Иә, әрине, жауапкершілік өте мол. Иә, сондықтан енді алдағы ойындар көрсетеді ғой қалай болатын. Қандай бапкер? Бапкер жақсы бапкер. Енді тренировкалар қызықты болып жатыр. Бірақ енді Әзербайжанға қарсы берсе намысты қолдан бермей. Әзербайжанға қарсы қандай тактика болады? Қандай жаңалық енеді? Қалай дайындалып жатсыңдар оған? Ерекше бір ден қойып жатқан тұстар бар ма? Оны қазір айта алмайтын шығармыз біз. Ол Әзербайжан көрмейді біздің подкастты. Мүмкін көретін шығар. Субтитрмен беріп қойып па Әзербайжан тілінде?
Бірақ айтып тыңғылықты дайын бар. Белгілі бір план бар, я, ойынға қарсы. Иә, план бар. Бұрындары енді біздің ұлттық құраманың ойын Молдоваға қараған кезде де, мысалы, оның алдында да кейде көпшілік айтып жатады, скучный ойын болды деп, мысалы, гол аз, мүлдем салмайды, 0 деп, ше, 0-0 ойнайды деген сияқты. Болды ғой әңгімелер. Осы жол қандай футбол болды ұлттық құрамада? Атакующий футбол ма, әлде оборонительный футбол ма? Неге енді Бауыр Байтанан, Баджоның келуіне қараған кезде доп ұстайтын кішкене атакующий футбол болады сияқты. Қалай ойлайсыңдар? Енді по возможности доп ұстаймыз дейді ғой, сол доп ұстағанға доп ұстаймыз енді моменттары момент болғанша. Негізі атакующий футбол дейміз енді. Солай ма? Енді атакующий ойнағанға тырысамыз, өйткені біз қарсыласты білмейміз ғой қандай футбол ойнайтынын, оларға да байланысты. Оларды зерттеп жатқан жоқсыз ба? Тактикалық түрде кім келеді, кім келмейді? Қарап жатырық және дайындалып жатырық. Енді поледа басқаша болады ғой мүлдем. Олар қандай екен футболдары айтып өтсең? Бақылау барысында. Енді бәрі біледі ғой, әзербайжандар кішкен футбол, мелкий пас, өте техничный футболистер, және оларды доп ұстауға тырысатын сияқты. Ал біздегі жасағанда төсеніш бұл бізге басымдық па, әлде айырмашылық жоқ па? Темірлан. Біз ондай командаларға білмеймін, көреміз ғой. Ойыннан кейін айтамын. Кейде айтып жатады 60 минут жасанды төсенішті, мысалы үйреніп қалған командалар ол үйреніп қалған, ал жасанды төсенішті көбінесе ойнамайтын командалар 60-шы минутқа дейін ойнап беруі мүмкін, бірақ 60-тан кейін аяқтала бастайды, шаршай бастайды. Жасанды төсенішті ойнап жүрген командалардың басымдығы көрініп қалады деп. Осыған қаншалықты келісесіңдер? Әрине шөпке қарағанда жасанышы алаң басқаша болады кішкене, бірақ бәрібір де 90 минут әр игрок, любой игрок ойнап бере алады деп ойлаймын, және ол бір күрделі қиыншылық тудырмайды, ойнайтын адам ол жерде ойнай береді. Беларусь, Әзербайжан, Словакия. Бұл топтағы мақсат қандай өздерің? Қандай тапсырма қойылып жатыр? Группадан шығамыз деп ойлаймын мен, бұйырса. Жеке өзің қалай ойлайсың, мысалы Әзербайжанға қарсы ойын қарсы қалай болады, Беларуське қарсы Словакия? Мысалы жанкүйерлердің пікірі бойынша, иә, мысалы біз Әзербайжаннан Беларусьтен өз алаңымызда ұпай аламыз, Словакиядан қонақта да өз алаңымызда да қиын болады ау, ал Әзербайжан мен Беларусьте қонақта да қиын болады деген сияқты. Қаншалықты келісесің бұл пікірмен? Білмеймін енді, ойын көрсетеді ғой. Не деген қызық подкаст болып жатыр. Бауыржан, өзің қалай ойлайсың? Әрине Словакия фаворит болып саналады, олармен қиын болады деп ойлаймыз. Кез келген ойын қиын болады, бірақ біз балдармен де тренермен де сөйлесіп жатқанда ойымыз сол намысты қолдан бермей, әр қалай ойын бітсе де бүкіл өзімізді 100%-ға салып, ойыннан кейін бір бірімізге көзімізге қарап, что біз бүкіл істейтін нәрсені істедік, ал результат осындай болды деп айта алатындай деп ойлаймын. Негізгі құрамында барсың ғой, иә? Білмеймін мен. Әлі айтылған жоқ дейді? Әлі айтылған жоқ, ойын күні белгілі болады. Құрамда өзгерістер бар дейді, кейбір ойыншылар кетіп жатыр. Нәзілдаев, қателеспесем, кетті ау деймін, жарақат алып қалды ма, әлде құрам сапында ма думандар? Командада әлі сапында, бәрі шақырылған. Бірақ болады, ол да, кеткен жоқ қой, ары қарай? Кеткен жоқ әлі. Түсінікті. Менде сондай ақпарат бар да, содан кейін сұрап жатқаным ғой жалпы. Құрам бойынша қандай ерекшеліктер бар? Жаңадан келіп жатқан ойыншылар бар, сол туралы айтып өтсеңдер. Кімнің мүмкіндіктері қандай? Қай игрокты айтсын? Жаңадан келген кімдер бар? Біздің көрерменге білу үшін. Енді жастар бар, сам Максим Самородов деген, Елхан Астанов деген келді. Енді потенциалдар өте жақсы. Бабында ма балалар, қалай жаттығуда өздерін қалай көрсетіп жатыр? Өздерін өте жақсы көрсетіп жатыр. Өйткені Самородов Ақтөбеде жақсы ойнап жатқанын мен байқап жүрмін. Гол салады, ассистер бар, солай емес па? Иә. Астановта Ордабасын енді шулатып жүр негізі. Иә, сол ғой, енді көп көрем, арқасына тасып жүрген. Жақсы. Ал тағы да қандай ойыншылар? Бізде қателеспесем Алип бар, Нұралы. Қалай екен, Зениттен келген екен, жұлдыз болып жүрген жоқ па? Жоқ, ондай емес, ол қарапайым бала. Иә, әзілді сұрақ қояды. Тағы кімдер келе алмай қалды? Кімдерді көргілерің келіп еді? Кімдер ертең керек болады? Конечно, енді кім? Бауыржан Исламхан өте жетіспейтін игрок. Бахтер Зайнудинов. Быстров ше? Быстров та жетіспейді, иә, өте керек игрок қой. Өзің? Бауыржан, енді үшеуі жоқ. Қалай болады өзі? Кім шығайын деп жатыр мүмкін?
есептеп қарайтын болса, кімдер ойнайды? Кімді шақыртты, кім келе алмай қалды? Әр игрок жетіспейді деп ойлаймын енді. Ал орнына келген ойыншылар баса ала ма солардың орнын жоқтатып? Ол тек енді ойын көрсетеді ғой. Ойыннан кейін айта аламыз, бас жоқтатты ма, жоқтатқан жоқ. Иә, ұлттық құрама енді мынау қаншалықты сендерге әсер етеді физикалық тұрғыдан? Ұлттар лигасы, иә. Ойнайсың, екі күн демалыс, қайтып ойнайсың, қайтып ойнайсың. Бұл қаншалықты қиын кәсіби футболшыға? Әрине, ол қиын режим деп ойлаймын. Өйткені екі күн сайын, үшінші күні ойындар болып жатқанда, но тренерский штаб бәрі ротация жасап, бұл ситуациядан жақсы шығамыз деп ойлаймын. Енді өте қиын деп ойлаймын енді. Үш күн сайын енді. Әр футболистің денсаулығы келмейді ғой, екі ойын ойнап, үш ойын подряд ойнап. Сол тренерский штаб енді ойланып, сол өздерінде жақсы состав шығарады деп ойлаймын енді әр ойынға. Өздерінде қалай жарақат жағынан? Айықтыңдар ғой, ешқандай жарақат, микротравма жоқ қой? Жоқ, бәрі дұрыс, бәрі ойдағыдай. Жалпы Астана арена қалай сендерге? Ойнау бұл жерде ыңғайлы ма? Әлде кәдімгі табиғи төсенішті ойнаған дұрыс па еді? Мен өзіме әрине табиғи төсеніш жақсы ғой. Енді бұл жасанды алаң болса да жақсы качество, жақсы качество. Сондықтан бұл үлкен проблема болады, немесе қиын қатты деп ойламаймын. Но әрине табиғи шөп біздің өзіміздің мықты ғой. Тараз, Ақтөбеде мысалға табиғи газонға кеп. Қайсы ыңғайлы саған негізі? Табиғи шөп қой. Өйткені жасанды шөп ол айтады ғой денсаулыққа зиян деп. Соның зияндылығы бар. Ал жасан, ой, кәдімгі шөп ол приятно да ойнаған. Жақсы, енді қарап отырмыз, Беларусь құрамасында біраз ойыншылары шетелдегі, олар бас тартыпты құрамаға ойнауға. Естіген шығарсыңдар ол туралы, иә? Негізгі ойыншылары. Жоқ, оқыған жоқпын. Енді бұл да елдегіндегі саяси жағдайларға байланысты ғой. Сондықтан бізде барынша топтан шығуға мүмкіндік бар деп ойлаймын. Енді бірінші Словакиямен бір тереземіз тең болып соларға бой берсек жақсы болатын сияқты. Әзербайжанмен ойнап жүрміз, біз Әзербайжанмен сәтсіз ойын ойнаған, сүреңсіз ойын ойнаған ойындарымыз жоқ. Үнемі бірдей қарсыластар деп айтады ғой негізі Әзербайжанмен. Беларусьпен де мысалы өткен жылы Алматыдағы жеңіліп қалғанымыз болмаса, ал былай негізі мүмкіндік бар сияқты. Тағы да қандай алып қосарларың бар жігіттер біздің ұлттық құрамаға байланысты? Жанкүйерлерге не айтасыңдар? Әрине жанкүйерлерден көп қолдау күтеміз және көп адам жиналады деп ойлаймыз. Біздің қазіргі Әзербайжан үйдегі ойындарда сол жанкүйерлердің қолдауы өте бізге күшті, жақсы көмектеседі деген ойдамын. Жақсы, Темірлан. Енді біріншіден сол үшінші июнь күні болатын ойынға бүкіл жанкүйерлерді шақырамын. Енді жанкүйерлердің қолдауы ерекше ғой, айтады ғой 13-ші игрок деп. 12-ші. А, 12-ші игрок. 13-ші Ақтөбені айтып отыр, 13-ші сектор. Ақтөбе болып кетті деп айтады. Сол күтеміз деп ойлаймын жанкүйерлерді. Ақтөбеде жүрсің ғой қазір, енді 13-ші секторды көріп отырсың. Қалай екен жалпы? Жанкүйерлері ерекше ғой. Алдындағы сол последний толмен ойнағанда бүкіл стадион, полный стадион болды. Енді қолдау өте жақсы болды. Жақсы әсер етеді ме екен? Өте жақсы әсер етеді ғой енді. Жақсы. Бауыржан, таразда да жанкүйерлердің қатары көбейіп келе жатыр, иә? Биыл жақсы жиналып жатыр, иә. Сол жанкүйерлер енді сол соңына дейін жиналыңыздар, жеңген кезде ғана жиналып қана қоймай, соңына дейін осылай аншлаг болса дұрыс болады деп ойлаймын. иә, әрине. Қаншалықты бұл психологиялық тұрғыда әсер етеді? Мысалы Тараз бірінші орында көш бастап келе жатады ғой, барлығы айтады о мықты мықты деп, бұл қосымша күш бере ме, әлде психологиялық тұрғыдан ауыр ма бұл? Жоқ, наоборот, бұл жақсы әсер етеді ғой. Бірінші алдыңғы үш орында келе жатсақ мысалы, артта келе жатқан кез келген игрокқа даже болельщиктерге ұнамайды ғой, команда астында төменде келе жатсы. Сондықтан жоқ, наоборот, жақсы әсер етеді, жақсы мотивация береді. Тек плюстар ғана ғой. Жақсы, жазға дайындық қалай екінші жартысына Тараздың? Бәрі дұрыс па? Енді көпшілігі қауіптенеді мысалы, қиын болады ау деген сияқты, немесе қосымша бір қаражат ұсынылады, ары қарай жақсы болып кетеді дейтіндер бар. Енді анау жылғы болған қайталанбайды деп ойлаймын. Өйткені бәрі білетіндей анау жылғы екінші круптан бастап қаржыдан проблемалар басталды. Көп игроктар ондай мотивация болмай ойнағысы да келмеді. Енді ондай болады, әр адам әртүрлі ғой. Біреуге ойнай береді, біреулер ойнай алмайды. Сондықтан енді биыл ондай қайталанбайды деп ойлаймыз. Және осы ұсталған
Темпті ары қарай жалғастырып, сезон соңында бәрі жақсы бітеді деп ойлаймын. Иә, ең қара көздер отандық ойыншылар ойнайтын Тараз клубы деп айтып жатады. Онда жергілікті ойыншылармен ойнап жатыр деген сияқты. Бірақ енді көпшілік сол жаздан қауіптенеді, жазда қаржыландыру мәселесі қиын болады. Тағысыдан ары қарай қиналып қала ма, бұрынғы Тараз баяғы жолды қайталай ма деген сияқты. Содан аман-есен өтіп кетулеріңе тілектеспіз, өйткені Тараз жанкүйлер күтіп отыр, бірақ білмейді ғой, әкімшілік қалай қолдайды, қаражат қалай болады деген сияқты. Ол сендерді алаңдататын сөзсіз, өте қиын. Мысалы, бірінші орында келетасың да, бірінші клубта екінші клубта ақша жоқ дейді. Көп игроктар ойнағысы келмейді, біреулердің травмасы асқынып кетеді. Ойламаған жерден мысалы. Ол да қиын. Сондықтан сендерге психологиялық түрден жақсы әсер етсін, қаражат жағы дұрыс бөлінсін дегіміз келеді. Біз соны ғана тілейміз. Құрметті достар, Чемпиондар Лигасының финалына арналған арнайы жобамыздың бас серіктесі, басты футбол эмоцияларының демеушісі Brings.bet компаниясы сіздерге тамаша сыйлықтар мен бонустар ұсынады. Егер де сіздер Құрман 2022 промокодымен тіркелсеңіздер, онда 260 000 теңгеге дейінгі бонуста сіздерге сыйға тартылатын болады. Сондықтан белсенділік танытыңыздар, жеңімпаз команданы бірге анықтайық. Алаң мәселесі қалай? Алаң дұрыс толып келе жатыр ма? Түзуленіп, әйтпесе маусымның басында Тараздың стадионы, ойбой, ана газонда деген сұмдық еді ғой. Қазір қалай? Удобно ма ойнау? Просто биыл қыс өте қатты болды, жаңбыр, қар көп болды. Сондықтан поле мартта әлі дайын болған жоқ. Біз көбінесе 16-дағы ойын жылдары әлі поле дайын болмаған кезде искусственный запасной поле ойнап, бір-екі тур сөйтіп істеуші едік. А биыл болса сразу центральный стадионға көшіп кеттік. Сондықтан ол жақ әлі дұрыс дайын болған жоқ еді. Ал қазір болса уже дұрыс талды, бәрі нормально. Баяғыдай. Ну, баяғы дұрыс. Ақтөбе, Ақтөбеде сендер жасаған төсеніште ойнадыңдар. Бірақ сәтсіз нәтижелер болып жүрді, қонақта ойындарда. Мынау алаңға келдіңдер, үлкен алаңға жанкүйерлер келді. Тоу болды жеңдіңдер. Бір жақсы қаз көңіл күймен сен ұлттық құрамаға келгенің көрініп тұр. Солай ма? Иә. Қалай Ақтөбенің жағдайы жалпы? Чемпиондыққа тапсырыс алдыңдар ма? Чемпион боламыз деген Карповичпен бірге. Енді чемпион болайық деп қатты айтпай қойын. Енді каждый матч ұтуға тырысамыз ғой. Енді сезон бітер кезде уже көреміз. Қалай болады, неге таласақ таласамыз. Ал мектептің жанында стадионда ойнау удобно ма негізі? Жоқ, удобно емес. Енді жасан бағанан айтқандай, центральный стадионның аты центральный стадион ғой. Ол жақта енді жанкүйерлер аз келеді, енді сыймайды дегендей. Центральныйда адам көп келеді. Енді қол деп ерекше болады да Ақтөбенің стадионында. Биыл жақсы банды жинап алды Ақтөбе. Енді бапкер алып тастадыңдар. Сендер алып тастадыңдар ма? Жанкүйерлердің ықпалы болды ма? Білмеймін, біз алмадық. Сендер довольны болдыңдар? Иә, біз риза болдық. Бірақ жанкүйерлерге ұнамады ол бапкер. Солай шығар, жанкүйерлерге ұнамады ғой. Бірақ сендердің көңілдеріңнен шығып тұр иә, ойын ішінде команда. Біз айта алмаймыз ғой, тренер ұнамады деп. Біздің жұмысымыз қандай тренер болса да жұмыс. Кейде мысалы ойын бапкер ұнамаса оны ойынмен көрсетеді, әдейі сливать етіп деген сияқты. Жоқ, ондай жоқ. Біз профессионалмыз ғой, ондай ертең ол үшін жауап береміз ғой. Содан қандай тренер болмаса да 100% жұмыс істеп қанша күшіміз жетеді, сол күшіміз жеткен дейін тренировка жасаймыз. Карпович қалай? Өте жақсы тренер. Тренировкалары өте қызықты. Алдыда одан да жақсы ойын көрсетеміз деп ойлаймын. Иә, өйткені андай құраммен біразға бару керек негізі. Ақтөбе қарап отырмыз. Жырарго қашан азат? Не, ол тоқ кеткен, сен оны қалпына келтіресің, айтпайсыңдар. Дисциплинасы қалай ол жігіттің? Жақсы, өзіне қарайтын жігіт негізі. Бірақ білмеймін неге сондай екен. Қазір қалпында жүр ғой. Қалпында келіп жатыр бірте-бірте. Бәрі жақсы. Ал легионерлерге қандай баға бересің Ақтөбедегі? Қалай, дұрыс жиналған ба? Олардан үйренетін нәрсе бар ма? Әлде ешқандай бір аса қатты таңғалдыратын дүние жоқ па? Неге? Енді әр адам өзінің бір плюсы болады. Енді мықты не дейді ғой, мықты навыка дейді ғой. Енді сол әр адамның әр плюсін алып, мен не дейміз ғой, өзімізде содан алып, қалай айтсам болады енді. Әр игроктардың өзінің качествосы болады. Иә, качествосы болады да сол. Кім қалай біздің Шамко? Шамко жақсы. Ол неғып келген жоқ ұлттық құрамаға? Білмеймін. Керек пе еді, көмектесе алатын ба еді ұлттық құрамаға? Әлде болды, рахмет па?
O it айта алмаймын, оо бапкер чечеди ғой ертең. Иә, дұрыс, дұрыс. Әрине бұл кішкене пікірін сұрау, білем, қазір сен бір нәрсе айтсаң, ол ертең барлық жерге шығып кетіп, Темірлан, Ерлан, Шанко деп әңгіме шығып кетеді. Жалпы қазір біздің ұлттық құрама жасарып келе жатыр ғой, негізі. Білмеймін, жасарып келе жатыр. Иә, жасарып келе жатыр. Ал ойында жасарып келе жатыр ма, қалай білесіңдер? Бір алға жылжу бар ма? Алдыңғы буынды да көрдің ғой, Темірлан. Иә. Білмеймін, мен жасар кератыр деп ойлаймын, енді көреміз ғой қазір. Әзербайжаннан осы турлар қалай басталады сол, осы Лига нации. Мхм. Сонда көре жатырмыз енді. Жақсарды ма, жақсарған жоқ па, может наоборот. Шынымен ойындар көрсетеді ғой. Жалпы қандай ойдасың қазір, қандай күшпен келе жатырсың, мотивациямен дәлелдеу керек, ұлттық құрамада қалу керек деген сияқты ма ары қарай? Жоқ, ондай қандай мотивация? Мотивация сборныйдың футболкасын кигеннен кейін ешқандай сөздер керек емес, ешқандай мотивация керек емес, ешқандай ақша керек емес. Барлық халық жинап, бәрі халық, біз Қазақстанды көрсетіп жатырмыз ғой, сол үшін ойнаймыз ғой енді. Ешқандай көп лишний сөздер керек емес қой. Жақсы, енді ұлттық құрама туралы әзірге біз кішігірім көңіл күйлерін сұрайық дедік та, ойыншылардың көңіл күйі қалай, әйтпесе қалған нәрсені ертең ойын көрсетеді ғой. Иә, әрине. Қазір біз сыртынан тоңып ішпей ақ қояйық, ойынның ең бастысы көңіл күйлерінің жақсы екенін көрініп тұр келгеннен бастап. Мінекей ақкөңіл екі клубтың да жағдайы жақсы қазір, Тараздың да, Ақтөбенің де. Ақтөбе қай орында келе жатыр? Мен сұрап жатырмын. Сезон біткеннен кейін көреміз ғой. Жоқ, просто іштен төмен қарай қараған жоқпын да, сұрап сұрап жатырмын. Жақсы, Тараздың жанкүйерлері армандайды ше кәдімгідей, ойбай ертең Исламхан келеді, Таразға келеді деп. Мысалы ше, Исламхан бар, сен бар, Бахтиер бар, кім бар да, Ерке Бұлан бар, Сейдахмет. Енді Ұлан қазір жарақаты, ол қиын, оны айту бір нәрсе деу де қиын да. Мысалы осылай жиналса қалай болады екен Тараз? Дұрыс бола ма? Қажет па сондай? Әрине дұрыс болады, если бүкіл Қазақстан Тараздың тумалары ойнап жүрген бәрі жинаса, әрине күшті болады. Және реально чемпионство деген задача қоюға болады. Тағы да жанымызға 3-4 мықты легионер алсақ, сонымен сол командамен ақ отамыз деген ой бар. Және оның сомнения жоқ деп ойлаймын мен, если өзіміз жиналсақ солай. Жақсы, Қазақстан премьер лигасы биыл қалай, жалпы АПЛ деп жатыр да барлығы, непредсказуемый, бәрі бір бірін ұтып жатыр. Көшбасшылар қонақта 4-1 ұтып қала салады, ана жаққа келеді де 1-0 ұтып кетеді деген сияқты. Қандай әсер алып жатсыңдар Қазақстан премьер лигасынан, Темірлан? Чемпионат өте қызықты өтіп жатыр енді. Ондай явный фаворит деген жоқ қой, бәрі бір уровень да. Енді көреміз, сезон біткеннен кейін кім қандай орын алатын. Иә, сол кезде сұрайын десе бауыржанды, Тараз нешінші орында қазір деп. Ал жалпы неліктен былай болып жатыр деп ойлайсыңдар? Непредсказуемый, бәрі бір бірін жеңіп, бұған не әсер еді? Бүкіл клубтардың дәрежесі тең болып қалды ма, әлде қайраттар әлсіреп қалды ма, Астана тобылдар? Неліктен деп ойлайсыңдар былай өздерің, бауыржан? Білмеймін, бұл қалай болып жатқанын, не үшін олай болып жатқанын. Барлық командалар қазір иә деңгейі кішкене плюс минус бірдей сияқты. Және мен өз ойым тағы да бұған әсер етіп жатқан VAR жүйесін бізге қосқаннан кейін деп ойлаймын. Өйткені ойындар болады, равный ойындар болып жатады, когда мысалы судья көрмей қалған жерді VAR арқылы қарап пенальти қойып жібереді там. VAR-дың көмегі өте мықты деп ойлаймын. Өйткені саған көңілінен шығып жатыр VAR? Иә, өте шығып жатыр. VAR Ақтөбеге қалай, көңілінен шығып жатыр ма VAR? Білмеймін ғой, мен бізде последний емес, енді алдыңғы ойындарда удаление берді. Енді оларды көрсеткен дұрыс деп ойлаймын мен бір жағынан. Бұл неме ғой, честный ойын деп айтады ғой енді. Ешкімде енді ешқай команда ренжімейді деп ойлаймын, ешқай командалар. Жақсы, биыл КПЛ деңгейіне қандай баға бересіңдер? Өсіп жатыр ма, әлде түсіп қалған ба? Шындықтарын айтыңдаршы жігіттер, мына ощущение өздерің қалай? Оны қалай білуге болады, түсінуге болады? Қазір Европада ойнайтын командалар қазір қалай ойнайды, сол как показатель болады деп ойлаймын мен. Ертең еврокубоктар да ма? Сол көреміз ғой енді, қазір біздің командалар қалай сол еврокубокты бастайды.
Содан белгілі болады ғой біздің уровеньіміз. Деңгей түсті ма әлде сол қалпы ма? Жақсы. Бауыржан жазда бір жақ кетіп қалуы мүмкін ба? Басқа клубқа? Шақыртулар бар ма? Шақыртулар бар, бірақ білмеймін өзім іштеңке. Айта алмаймын пока. Бірақ менде контракт бар Таразбен. Қандай клубтар шақырып жатыр? Оны да айта алмаймын пока. Темірлан қалатын сөзсіз Ақтөбеде кетпейсіңдер ғой. А мен не үшін кетеді деп жатырсың? Өйткені әдетте мысалы кейде қаржылық бір қиындықтар болады ғой клубта, немесе бір түсініксіз жағдайлар жаздан кейін не болады, кейде бір команданың топ лидерлері кете бастайды. Соған байланысты осындай сұрақ туындап отыр. Енді биыл бізде ондай проблема болмайды деп ойлаймын. Сондықтан бәрі жақсы болады деп. Ертең Астанадан бірақ шыққан ба жазды? Кесіп қоямыз. Жақсы. Енді өздерің жігіттер қалай ойлайсыңдар? Қазір Қазақстан Премьер Лигасы алаңдары Каспийде айтып жатсыңдар, бұл жағдай осылай соңына дейін барады деп ойлайсыңдар ма? Непонятный АПЛ ретінде әлде жазда қайтып бәрі қайтып орнына келе ме баяғы сценариймен? Енді қалай айтсақ болады? Енді ешқай команда ондай бүйтіп өскішкі команда деген жоқ қой, бәрі ойынмен көрсетіп жатыр да. Көреміз енді. Кім Ақтөбенің қазір басты қарсыласы? Қарсыластары? Енді қазір қарсыластары дегенде енді қазір Премьер Лигада бүйтіп оңай ұтам деген команда жоқ. Әр командамен қиналасың, енді өздеріңіз көріп отқандай. Каспий алдында Мақтааралға ұтылып қалды. Сол секілді мындай қазір проходной ойындар деген жоқ Қазақстанда. Содан кейін біз әр ойынға қалай Астанаға дайындаламыз, сөйтіп солдай Мақтааралға сөйтіп дайындаламыз. Таразың дәл осындай феномендік жағдай жасап жатқан құпиясының сыры неде? Көш басында тұрған не әсер етті? Мысалы кейде айтады ғой, команданың бюджет мықты болса, бюджет мықты екен сол үшін бірінші орында дейді, немесе ойыншылар өте мықты бәрі болса, содан байланысты деп айтады, немесе бапкері мықты болып алып тұрса, бапкер дейді. Ал Таразды көш басында тұруына не себеп деп ойлайсың? Біріншіден ол жақта қазіргі составта ойнап жүрген балалардың көбісі уже 3-4 жыл бірге ойнап келе жатыр, 3-4 жылда 5-6 жылда ойнап келе жатқан балалар уже связь бар, әркім қай жерде қалай ойнайтынын, қалай істейтінін түсінесің, түсінісі жақсы да. Сол деп ойлаймын біріншіден. Енді және тренерский штабтың да қазір қойып жатқан мысалы, чтоб оборонада, защитада жақсы нөлге ойнап, алдыда болатын болса бірнәрсе возможностьтар болады, ең бастысы артты жақсы ұстасақ болды деген сондай бір план тоже әр ойынға сол өтіп жатыр жақсы деп ойлаймын. Және анау жылғы мысалы Вардан Минасян тоже ол кісіге де рахмет, өйткені көп балаларды анау жылы өте біз көп балаларға көмектесіп, психологический тұрғыда әркіммен сөйлесіп, өзіне деген сенушілігін көтерді да. Сол Минасянның кезінде балалар өсті дейді, қазір сол Минасянның әлде болса сол қолы сезіледі дейді да, ұлтырып кеткен. Енді оны айтып жатады ғой журналистер енді. Минасян алара былтыр болды, биылғы тренер енді Нұркен аға, Нұркен Мазбаев болды. Басқа философия, басқа тактика, басқа ойын. Сондықтан салыстыру керек емес деп ойлаймын. Жақсы. Жігіттер енді мына дүниені айтпай кетпеске болмайды, өйткені сендермен бірге доп тепкен жігіт бұл Айбол жайлы. Айбол Абекенді бәріміз білеміз. Қазір шешім шығады. Ол енді шыны керек қуанышты жаңалық емес. Әйтпесе бұл жағдай болмаған кезде қазір ұлттық құрама сапында да жүрер ме еді сендермен бірге доп теуіп? Айбол туралы естідіңдер, білесіңдер. Бұл қалай ойлайсыңдар, қандай баға бересіңдер, не дейсіңдер? Алып қосарларың бар ма бұл жағдайға байланысты? Енді өте қайғылы жағдай негізі. Қазір ойлаймын енді Айбол ол жағдай болмаған кезде енді ұлттық құрамада жүретін еді, өйткені ақырғы ойындарда өте жақсы ойнап жатқан еді. Енді сол допингке қарсы білмеймін енді не істегенін, қалай шыққанын ешкім білмейді ғой. Бұл жерден бұдан жалпы сақтанудың жолы бар ма, әлде бұл ойда жоқта болып? Мысалы кейде айтады ғой Европада профессионализм деп, әрбір ішкен нәрсені қарау керек, бүге ішкен, енді үнемі үйтіп қарап жүрмейсің ғой не ішіп жатырмын, немесе ойда жоқта бір жерде бір нәрсе ішіп қалуың мүмкінсің деген сияқты. Иә, енді содан кейін қазір енді қарайтын болдық қой. Қазір қарайсың ба? Қарайтын болдық, иә. Өйткені біздің денсаулық өзіміздің, енді жанда осындай жағдайлардан қорқып қаласың ғой, 4 жыл деген өте ұзақ неме ғой. Сұрақтар. Сенде Бауыржан, бұл жағынан қалай әсер етті саған бұл жайды? Бұл жай өте жаман момент қой әр футболистің негізі.
ол профессионализм дейсің, сен даже ешқандай таблетка ішпейсің, ешқандай витаминдер ішпейсің, ештеңке демейсің, барып ресторанда ішін стейк жейсің, еттің, ол етті болатын болса, ол қойды, жылқыны или сиырды мысалы бір искусственный гормон оған беріп өсіріп, сосын сату үшін істеп жатыр, а сен ол етті барып жеп қойдың да, сен қаныңда сол болып қалды. Ол жайт білмеймін енді, қиын сияқты қалай енді ол жағын. Айбұлмен сөйлестіңдер ма, хабарластыңдар ма? Жоқ, мен өз басым сөйлескен жоқпын Айбұлмен. Мен сол ақсын балдарда сол сөйлескем, кафелермен сол айтқан айту бойынша. Қазір қалай болып жатыр ұлттық құрамада, бұл жағынан қатал ма, тексеріп не ішіп, не қойып барлығына, қосымша басқа жерден арнайы сол рестораннан ғана ішесіңдер, завтрак берілетін ужин обед, басқа жерде пища қабылдауға болмайды деген талап шығар. Жоқ, тамақтың бәрі ішетін, таңғы ас, обед, ужин бәрі гостиницада, бәрі біздің поварлардың берген меню бойынша, ой, біздің докторлардың берген меню бойынша бәрі сол. Дәрілер де сол ғой. Дәрілер де енді бет алба дәрілерді ішпейді, енді ешкім қазір қайбір дәріні қарап ішеміз. Доктормен ақылдасамыз, соны қазір программа бар ғой, антидопинг деген, содан қараймыз. Да, ол қандай программа? Телефонда программа бар, енді бізге алдында неме семинар дейді ғой, сөйтіп сол допингтің адамдары келіп презентация ма, сол презентация секілді көрсеткен еді, сол қандай программа қолдану керек, қалай қолдану керек, қандай дәрілер ішпеу керек, енді не істеу керек осы допингтен қалай қорғану керек деген. Соны пайдаланасыңдар. Көрсетті приложение сояқта, не ішесің, витаминдер, бытсак, сондайлар ішетін болсаң, соның штрих кодын көрсетсең, сояқта жазады, ішуге болады, бұл таза болмаса, бұл ішу керек емес, қауіпті деген сияқты. Құрметті достар, Чемпиондар Лигасының финалына арналған арнайы жобамыздың бас серіктесі, басты футбол эмоцияларының демеушісі Brings.bet компаниясы сіздерге тамаша сыйлықтар мен бонустар ұсынады. Егер де сіздер Құрман 2022 промокодымен тіркелсеңіздер, онда 260 мың теңгеге дейінгі бонустар сіздерге сыйға тартылатын болады. Сондықтан белсенділік танытыңыздар, жеңімпаз команданы бірге анықтайық. Жақсы, тағы бір дүние сұрайын деген Бауыржан өзіңнен, бір сурет бар да. Өткен осыдан бір екі апта бұрын бұл шыны керек белгілі спорт комментатор Амангелді Сейітханов ағамызды білеміз ғой барлығымыз. Аман ағамыздың еске алуға арналған турнир өтті, біраз бір жыл болды дегендей. Сол кезде Аман ағаның бір суреті бар, екеуің түскен, көріп пе едің сол суретті? Сен отырсың басын ұстап, Аман аға тұр бір нәрсе айтып жатыр. Не бол, не диалог па ол, есіңде ма? Ол анау жылғы ойыннан кейін ғой, біз ұлттық құрама мен Македониядан ойыннан кейін қайтып бара жатқан кезде аэропортта. Сол кезде сөйлесіп, ойын туралы айтып, оның көзқарасы, ол қалай, мен қай жерде дұрыс істедім, қай жерде дұрыс емес істедім, немесе там ойыннан кейін ол туралы қатты ойлама, басыңды алма деп. Әшейін әңгіме, жай. Жай әңгіме, иә? Кәдімгідей андай сияқты болып жатыр, саған бір нәрсе айтып берсең, басын ұстап бір қатты терең ойға батып бара жатқан. Жақсы, барлығы түсінікті. Онда жігіттер, ертең ойын, үшінші бізде маусым, ұлттық құрама ұлттар лигасының ойынын бастайды, жанкүйерлер сендерден гол күтеді, эмоция күтеді, адреналин күтеді. Жанкүйерлерге айтатын ойларың, не айтасыңдар, сендерге қалай жанкүйер болу керек, сендерді қалай қолдасың, не істеу керек үш күні жанкүйерлер, қазақ жанкүйерлері. Темірлан, сенен бастайды. Енді біріншіден сол үші болатын ойынға бүкіл жанкүйерлерді шақырамын. Енді намыстан қолдан бермей, енді ұтамыз деп ойлаймын, енді бұйырса Алланың қалауымен. Бауыржан, барлық жанкүйерлерді үш күні Астана аренаға шақырамын, бізге жақсы қолдау көрсетіп, бәріміз бірге жеңіске жетеміз деген ойдамын. Жақсы, мінекей құрметті көрермен, өздеріңіз білесіздер, біздің бүгінгі мақсат бір белгілі бір проблема немесе қатты бір терең ой талқыға түсу емес, ұлттық құраманың ойындарының алдындағы біздің сол жақтағы ойыншыларымыздың, өзіміздің қазақ футболшыларының пікірін білу, көңіл күйін білу.
Өткен біздің бағдарламамыз қазақ тілді, сондықтан екімдегі Темірлан мен Бауыржан келіп отыр. Көңіл күй жақсы сияқты, бізде сәттілік тілейміз. Өткені неге көңіл күй жақсы? Оқу жаттығу жиында дұрысшы, риксіз жатыр деген сияқты. Сондай-ақ, клубтында қазір екеуінің жағдайы жақсы. Ақтөбе подиум келе жатыр, Тарас тұрақты өзінің ұпайларын алып жатыр. Демек, бұл ұлттық құраманың ойынына да әсер етеді деп ойлаймыз. Бауыржан, сенен тамаша голдар, Темірланнан тамаша қорғаныс, бұрыштама добынан баспен голдар. Күтеміз, ең бастысы дендеріңіз сау болсын, ұлттық құрама ойындарына сәттілік, жарақаттан аулақ болыңдар, допинг сендерді мүлдем жоламасын. Біздің қазақ футболында осы допинг деген айналып өтсін дегіміз келеді, соңғы кездері жиілеп кетті, біз қорқа бастады, кім келесі, кім келесі деген сияқты. Болмасын дегіміз келеді. Достар, біздің каналға жазылыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Бауыржан, Байтана, Баджо, Темірлан, Ерлан. Темірлан сені қалай айтады? Мысалы, Бауыржан, Баджо дейді сені. Темірлан деп айтады. Шын ба? Тима дейді. Тима. А, Тима. Тима, енді жақсы. Темірлан деңіздер, құрдасы, кластасы болса Тима дейді, бірақ ертең кішкентай жанкүйер балешті Тима, Тима деп жүрмесін. Саған Баджо деген ұнай ма? Бәрі ма. Баяғыда жас кезден 8-9 жаста болғаннан бастап айтып келе жатыр, сондықтан үйреніп кеттім. Баджо. Баджо. Олар балалар айтып кетті Баджо, или немесе сенің сүйікті ойыншың болып кетті? Алғашқы тренерім сөйтіп айтты, содан қалыптасып кетті ол. Жақсы. Қай клубтың жанкүйерісің? Мен ба? Биыл Лиганы кім алды сол? Реал ба? Бұрын Барселонаға балететін едім негізі. Потом ана Суарес кеткеннен кейін енді Куман келді, содан кейін вообще қарамай кеттім мен Барселонаға балететпей кеттім. Қазір кімге балеттесің? Қазір ешкімге балеттім. Бауыржан сен кіші? Манчестер Юнайтед қой мен баяғы. Екеуің де клубтар мәз емес екеуі ғой жағдайлары қазір. Бірақ мен өйтіп ауыса алмаймын ғой. Кетіп қалмайсың ба? Мен ауысқан жоқпын, мен просто балеттей қойдым. Жақсы, сәттілік жігіттер. Рахмет сендерге.